Ер баланың белесі сүндет той, барша қауым мұсылманға міндет қой. Сүндеттеліп бал бұл жанған бүлдіршін, Мұхаммедтей пайғамбарға үмбет қой. Құрметті ағайын туыс бауырлар, нағашы жиен бөлелер, құда жекжат дос жарандар, әріптестер, көршілер. Сіздерді кішкентай ұлымыз Исламның сүндет той және тілашар тойына жайылған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 13 қазан 2023 жылы сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз Яссауи көшесі 170, Эмеральд мейрамханасы.